Армыстар Атамекен бизнес арнасында сол жағылау бағдарламасы сіздермен бірге болатын мен Айжан Ілиясқызы. Көктем келіп, күн жылып, тағы да су тасқыны басталды. Қарған су бір қатар өңірлерді алып жатыр. Әсіресе, солтүстік Қазақстан облысы, батыс, шығыс және Абай облыстарында төтенше жағдай жарияланды. Тұрғындардың дені үйсіз қалып, жолдарды шайып кетіп жатыр су. Бұл жағдай не себепті жыл сайын қайталанады? Төтенше жағдайдың алдын алу жолдары бар ма? Бұл сұрақтардың жауабын бүгінгі бағдарламада білуге тырысамыз. Ол үшін скайп байланысқа шыққан мамандарымыз бар. Ендеше таныс болыңыздар. Анар Тілеулесова, инженер-гидролог, ұлттық су серіктестігі төрағасының орынбасары. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Марлен Баймағанбетов, Ақтөбе облысындағы шаруа қожалығының иесі. Амансыз ба? Саламатсыз. Және Ләззат Махмудова, география және су қауіпсіздігі институты су ресурстары зертханасының ғылыми қызметкері. Сәлеметсіз бе? Амансыз ба? Байланыс жақсы екен, олай болса сұхбатымызды бастайық. Сонымен жылда қайталанатын су тасқыны биыл да қайта көрініс тауып жатыр. Әлден бірқатар өңірде төтенше жағдай жарияланды. Жаңғана айтып өткенімдей, қарғын су көптеген үйлерді алып та кетіп үлгерді. Бұл жағдай не себепті жыл сайын қайталанады? Осы басты сұраққа келсек, Анар ханым, өзіңізден бастайық. Бұл жағдай 2010 жылдан бері басталды. Ең бірінші осындай су көп боп, әлгі ойларыңызды бар шығар, Қызылағаш деген су қоймасы бір ауылды шайып кеткен. Ол 10 наурыз 2010 жылы болды. Содан бері, мен енді 14 жыл болды, ішкім іштеме істемей, барымыз көктемде сумен алысып, әкімшілік бар, ана төтенше бойыншағы министрдің адамдары, қалған не істеп отыратынын білмей, содан кейін жаздың күні құрғақшылық болады, күздің күні жаңағы министрліктер көктемгі мына су шаятын ақшаны қанша ақша керек деп соны санап отырады. Білпеу керек, күзден бастап мына көктемге дайындалу керек. Су қоймалардың бәрі босағасын кейін, соның бәрін зерттеу керек. Несі бар, несі жоқ, қай жерін қандай ремонт жасау керек, каналдардың бәрін тазалау керек, өзендердің бойларын тазалау керек, әр жерге қалай осылы қоқысты бәрін сүзірге апарып жиып, төкпей. Одан кейін генплан деген болады барлық жерде. Сол генплан дегенді архитекторлар ма қайсы солар ғой жасайтын. Соның бәрін жөндеп қарап генпландыға мына сай-сайдың ішіне ешкімді отырғызбау керек. Бізде сайдың бәрін жоп тұстадық, бәріне үй сап тұстадық, дачы салдық, үйттік-бүйттік, қора салдық. Сонымен ана су жүретін жолының бәрін жауып тұстадық бүгіт деп. Содан әйтеуір осы 14 жыл бойы жылда көктемде осы ән ұранды айтамыз да жатамыз. Не істейміз, не істейміз деп. Күздің күні осы сентябрь айдың аяғында сіздерге сұхбат бергенде айтқан мен осыны. Қазір уақыт, соның бәрін жөндеу керек. Мына жаңа министрлікті ашып атыр. Енді оның ішіне қандай мамандар келеді, оны біз білмейміз. Бірақ солардың жұмысы ғой осының бәрі. Бізде қазір әрқайсысы бірін-біріне итерет, айналып келгенде ана төтенше жағдай министрлігіне итерет. Ол олардың жұмысы емес, былай ойлап қарасам. Жерде шаруашылығы министрлігі бар, әкімшілік бар, содан кейін ана қоршаған ортаны қорғаған министрлік бар. Осылардың бәрі жиналып, осының бәрін күздің күні бастау керек болатын. Күзде жер құрғақта, бәрін қарап, көз көретін уақытында. Содан кейін ана енді керемет ауылдар, оларға ең болмаса бір канал бірдемені қазып қою керек қой. Ауылдардың қасында ана су келген, мына үлкен су келгенде қой, сол каналмен айланып өтіп кететіндей. Бұрын совет үкіметі кезінде төтенше жағдай
министрлік жоқ болатын, қоршаған ортан қорғайтын министрлік жоқ болатын, қалған министрліктер бәрі әрғайсы өз жұмысын істеп, мынандай топан су алмайтын, көпірлерді ішкім алмайтын, көпірлерді салғанда да қарамайды. Алдымен ана көпірлерді салғанда ең қанша максимально су жүре алатындай қып салу керек. Ал олар жердің бетінен бір метр ма, жарты метр қылатта содан кейін кішкене көпіріп су келсе шайып кетіп жатады оның бәрін. Бүгін көріп отырсыңдар теледидардан бәрін шайып жатыр. Анар ханым, иә, расында да бұл тақырыпты бізде дәл көктем кезінде емес, күз уақытында арнайы алдын алу үшін қозғап шешу жолдарын бірнеше рет талқылағанбыз. Бірақ сол кезде біздің арнамызға сұхбат берген жауапты мамандар көктемде су тасқыны болмайды, алдын алу жұмыстарын жасап жатырмыз дегенді айтқан еді. Соған қарамастан, не өзіңіз де айтып отырсыз, жыл сайын бір жағдай қайталанады, жыл сайын сол бір жыр. Иә, бір себебін сіз өзіңіз айтып өттіңіз. Ләззат ханым, тағы қандай себептері болуы мүмкін? Тоқтай, Анар апаймен кездесемін, бірақ тағы да бір себебі бар, бұны климаттың өзгеру деген нәрсесі де бар. Егер бұрын жазғы өзендердің су тасу көлемі 1-2 айдың ішінде өтетін болса, қазір ауа температурасын күрт түрде көтерілгеннен кейін су тасқыны ұзақ мерзімде өтпей, қысқа мерзімде өтіп отыр. Ол да бір себебі бар оның. Себебі көктемгі су тасқынының айтарлықтай ұзақ мерзімде өтпей, қысқа-қысқа мерзімде көп сөйтіп өтеді. И Анар ханымның да айтып кеткені де, ондай алдын ала алу керек бұндай шараларды. Шынымен күзден бастап жасау керек ондай. Ғылыми зерттеулерді де күзден бастап жасау керек. Бұндай көктемгі су тасқындарда күзде дайындалу керек. Бізде су тасқыны болған күні бастаймыз біз. Ол негіз дұрыс емес. Себебі мысалы даже неге қарайтын болсақ, қарды да уақытылы шығарылды ма? Көп мөлшер қар жауды, көрдіңіздер. Ол қарды шығару керек еді. Анар ханым дұрыс айтады. Совет үкіметінің кезінде оған өздері жауап беретін. Әрбір колхоз, совхоз қарды өзі жинап шығаратын. Өздерінің кіші кірім қоймаларын тазартып, оны дайындап қоятын су қабылдауға. Қазіргі жағдай ондай емес. Қазіргі жағдай өзіңіз көріп отырсыз, не болып жатқанын. Бұл жерде енді тек қана қардың суы емес, менің білуімше өзен суларының да себебі, септігі бар, иә? Осы салдарынан да тасқын су болып жатыр. Марлен мырза, қазір Ақтөбе облысындағы ахуал қалай? Су тасқынының 70%-ын кесірі мемлекет қызметкерлерінің өзін жұмыстарына дұрыс қарамауына, дұрыс атқармауына кесірінен. Мысалы айтайық, біздерде мына Алға ауданы дейміз, Ақтөбе облысында, Дырдай ауданында ЧС-те бірақ қайық бар. Ол деген сұмдық қой. Бұндай жағдай біздерде былтыр да болды, алдыңғы жыл болды. Қазір деген білесіз, мына адамдарды да құтқару керек, малдарды да құтқарып жатыр, басқанда жағдай жасап жатыр. Бүкіл ауданда бір қайық болу деген ол мына айтқанда масқара жағдай. Бұл жағдай жалпы біздің Ақтөбе облысымызда, біз былтыр осындай жағдаймен кездестік, кейбір адамдарда ол да жоқ екен. Міне өздеріңіз ойлап қараңыз. Сосын біздерде мысалы мына су қоймалар дейміз, платиналар, олардың бәрін арендаға беріп тастаған мемлекет, мына табиғи ресурстар басқармасы, ол арендаға бергенде еш техникасы жоқ, өзінің мүмкіндігі жоқ кәсіпкерлерге берген. Мысалы біздерде Алға ауданы Есенбатыр Кокол ауылында былтыр көсем деген су қоймасын 200 миллионнан артық қаражат бөліп күрделі жұмыс жасалды. Сонда мен басына барып аудан әкімі Ержанов Нұрболға, ауыл әкімі Жандарбекке, сосын облыстық табиғи ресурс басқармасына айтқан, мыналарын дұрыс емес көктемде жарат деп. Биыл мына әлеуметтік желіде, фейсбукте мен салдым, ол платина күрделі жұмыстан өткен платина жарып ауылдың шетіне дейін мұз келді, су келді. Бұл айтқанда қаншама бюджеттік қаражат, ақша мына қызметкерлердің жұмысына салдыр сала қараған кесірінен қаншама бюджеттік қаражат жойылды. Енді айта кетейік,
Узерде ешқандай на мердігер дейміз, подрядчик жаңа нелер, ешқандай күзет жоқ, техника жоқ басында. Алдын ала су көтерілген кезінде техникамен, погрузчиктермен, экскаваторлармен сол ана не айтқан су ағып бастап атқан жерлерін тоқтатып, сол нелерді алдын алын жұмыстар жасалған жоқ. Сосын мына біздің көктемнен бері айтып келетін мына бөгеттер дейді, мосттар. Мосттардың айналасына жылда мына мұз кептетіліп қалады, соны жару керек. Бұл кезінде бұл ешқандай Америка емес. Бұл кезінде Совет үкіметінің кезінен бастап жасалған тәсілдер. Қазір міне Ақтөбе қаласында да басқа жерлерде су неге жайылады? Себебі мұз кептетіледі. Оны мұзды кептетілген жерлерін қарап, анықтап, сол жерге ана взрывчаткаларды дайындап, қазір бар ғой. Солармен жұмыс жасалмаған кесірі қазір біздің шаруалар не зардабын шегіп жатыр. Көпшілігі менің өзім көрген осыны емізген 70% мына жасалатқан су тасқыны 70% қызметкерлердің кесірін мына жерде тікелей. Солардың жауапкершілігі солардың уақытында қарамауы. Біздер жақында міне әлеуметтік желіде тарап жатыр. Үкімет басшысы осы әкім облыстары талай-талай осындай кездесулер, жиналыстар өткізіп жатыр. Ол жерде өкінішке орай жалған ақпарат, өтірік ақпаратпен құтылып, бәрі жақсы, бәрін қатырып жатыр біздің жеке бақылауымызда деп. Өкінішке орай сондай көз бояушылықпен айналысып жатыр. Оны біздер көрдік. Ақтөбе облысының әкімінде, басқа жерлерде, аудан әкімдерде, әлеуметтік желіден қазір ештеме жасырылмайды ғой. Сол жерде бәрі шығып жатыр. Ал нәтижесі не болды? Қазір бізде Ақтөбе облысы түгелімен су апатына ұшырап жатырмыз. Бірақ облыстық әкімшілік тек 3-4 аудан деп жалған ақпарат қайтадан таратуда. Міне бүгін айтып отырмын. Қазіргі кезде қанша негізі аудан? Республикалық маңызы бар жолдар кетіп жатыр. Себебі ол жолдардың өзінде кольца, мосттар дейді. Сол кольцаларды көктемде тазартып, су ағар проходтарды дайындалмаған кесірінен су өзін бағытына өткенде мына кольцалар, проходтар бітелік кесірінен олар жайылып басқа жерлерін бос жеріңіз дейді. Вот сондай мына көктемде, наурыз айында, ақпан айында тиісті шаралар атқармаған кесірінен осындай биыл даже мен өзім не жақында Алматы қаласына ұша алмай қалдым. Себебі біздің Ақтөбе аэропортын су жайлап кетті. Мен қаншама шығынға баттым, қаншама билетім Алматыдан шетелге кететін бүкіл билеттерін, бүкіл нелерін күйіп кетті. Жұмысқа өзінің облыстық әкімшілігі, аудандық ауыл әкімдерінің, басқарма басшыларының өзінің жұмыстарына көз бояушылықпен қарап, дұрыс өзінің жұмыстарын атқармаған кесірінен халық зардап шегіп жатырмыз. Міне бүгін өзім туған қарындасым үйі суға кетті, бірінші этаж түгелімен. Қанша былай айтқанда құрылыс материал, ламинат, паркет дейміз, кремдері бар, несі бар, оның бәрін кім өтейді? Ал мал шығыны бар ма облыс бойынша? Айтайын, батыс Қазақстан облысы ешқандай темір жолда, көлік жолдарды жарылмаса да бүкіл облыс бойынша төтенше жағдай жариялады. Біздің Ақтөбе облысында мына пойызда жұмыс жолына кетіп қалып жатыр. Қазір Алматы бағытымен пойыз жоқ Мұғалжар ауданында. Басқа да көлік жолдары міне бүгін Астанамен қатынас жоқ. Әйтеке би ауданында жол жоқ. Ырғыз ауданында жол жоқ. Мұғалжар ауданы, Байғанин ауданы. Былай айтқанда 5 ауданның өзінде республикалық маңызы бар жолдар жарылып кетіп жатыр. Бірақ төтенше жағдай тек 3 ауданға жарияланған. Неден қорқатын, кімнен қорқатын, не үшін сондай былай айтқанда жағдайды жасырып жұмыс жасайтын түсініксіз. Марли мырза, қазіргі кезде мал шығыны бар ма? Әрине, міне біздерде енді чаттар дейді ғой, мына Темір ауданының шаруалары, Ойыл ауданының шаруалары, міне бүгін өзіміз мен кешеден бері араласып Алға ауданында жылқылар суда қалып қойған жылқыны шығаруға қайықты төтенше жағдайдың зарланды. Бізде бірақ қайық бар дейді, оны да біздер адамға нетіп отырмыз, малға біз бөле алмаймыз деп, соны бұны үлкен айқаймен өткен мына Фейсбукқа, басқа жерлерге жазып, облыс әкімінің орынбасарларына да дейін шығып, осындай мәселелерді ықпал етіп отырмыз. Бізде мына көптеген мал шығындары бар.
Бір сөзбен айтқанда, қазіргі кезде азаматтық қоғамның қатысуымен бұл мәселе аз да болса шешіліп жатыр. Бірақ, бірақ көп жағдайда енді сіздің айтуыңызша көп мәселе ашық айтылмай, жауаптылар тарапынан жасырын қалып жатыр. Бүгін міне әлеуметтік Роман Васильевич Кіләр Ақтөбеге келді деп естідік. Фейсбукта бүкіл жерде жаздық, кездесу болса жағдайды көзін ашып көрсеткіміз, айтқымыз келді. Өкінші орай жергілікті әкімшілік ондай кездесулерді бізді қосқан жоқ, шақырған жоқ. Тек тез-тез келіп, мысалы мен түсінбеймін, мысалы үкімет басшысы, министрлер елге келгенде жарты күнде, бір күнде не бітіреді, не көреді, қандай жағдайға көзі жетеді. Арнайы бар болғаны бір ғойш обыз қо, келіп арнайы 2-3 күн болып, осындай қауіпті жерлерді бақылап, зерттеп, жүріп, аяғына дейін бір шаруаны бітіріп кетпегесін, ол келіп, бір 2 сағатта жүріп, неге көрініп, әлеуметтік желіде осылай барватыр, жасаватыр, көз бояушықпен айналысып, сондай көз қарасып бізде жалғасса, біздерде ештеңе шешілмейді. Демек, жылда бұл жағдай қайталана береді дегенді айтқыңыз келіп тұр. Анар ханым, енді дәл осы қарғын судан келетін қауіптің алдын алу мүмкін бе? Біздерде міне қазір көктемде жазда дала өрті. Жағдай жылда қайталай береді. Бүкіл шаруашылықтардың түгел шабындығы, жайылымдығы өтіп кетіп жатыр. Ешқандай тиісті шара алынып жатқан жоқ. Біздер айттық міне кейбір аудандардан пожарный депо ашындар. Пожарный депо мына аудандық нелерге дұрыс-дұрыс қаражат бөліп, жақсы-жақсы техникалар шығару керек. Қазіргі таңда біздер міне нелер бітеліп қалып жатыр, бөгеттер, мосттар, мұзбен. Экскаватор келді, бір күн істеді, бір мосты тазартты, алып баратыр. Мен осы ғана осы ойым, мен облыс әкімі орынбасарына, аудан әкіміне бәріне айтып отырмын. Екінші бөгетті неге бір атала тазартып кетпейді? Жаңа мен айтайын, ештемесі жоқ подрядчиктер тендерді алады. Соның басында егер уақытылы кезінде техникалар болып, күзет болып, олар тек спецификацияға көрсетеді ғой, қаншама техника бар, қаншама адам бар деп. Соның 80% жалған өтірік болып шығады. Жеме-жемге келгенде ештемесі жоқ подрядчиктер отады, жасайды. Ақыр аяғында олардың жұмыстары, көз бояушылықтары осындай кезде. Неге мысалы Ақтөбеге су келеді? Әрине келеді, егер ауылдарда тұрған бөгеттерде, платиналарда бәрі бір-бірден жарылып, ол елек өзеніне құйылып, елек ақыр аяғында келіп, мына жақта сазды су қоймасы, қарғалы су қоймасы, Ақтөбе су қоймасын толтырғаннан кейін қала әкімшілігі, облыс әкімшілігі амал жоқ ашады. Егер сол бөгеттер өзінің жұмысын атқарып, суды ұстап қалып, шлюз, атоттар жұмыс істеп, сонымен артық суын ағызып, қалған суын қалдырса, жазда біздер шаруашылықтар сол суды қолданар едік. Суармалы. Марлен мырза, енді қазір сіз жалпы бір облыстың ғана жағдайын айтып отырыңыз. Сіз еліміз бойынша мұндай жағдай жеткілікті. Мәселен, 2024 жылдың ақпан айындағы жағдай бойынша елімізде гидротехникалық құрылыстардың жөндеуді қажет ететін гидротехникалық құрылыстардың саны 537-ге дейін артыпты. Оған не себеп, Анар ханым? Ол бұрыннан біз жылда-жылда мына жаңағы 2010 жылдан бері жылда жаңағы су қоймаларын соны қараймыз, қаншауы бар. Жылда соларды тізіммен беріледі, жөндеу керек дейді. Ол білмейім, ақша шығарама шығармайма, шығарады шығар енді. Содан кейін ол жөнделмей қалады оның бәрі. Жылда осы, жылда. Ген прокуратураға шейін поручение берді, тексеріңдер, қараңдар, қанша бізде су қоймалары бар деп. Сонымен тізімдер әйтеуір жылда тексеріліп, тізімдер беріліп жатады. Бар жағдай бізде. Ана министрлікте отырған адамдар бүгін миларымен ойламайды. Өйткені олар ана мына Марлен мырзамен мен түгел келсем, олар ана жерде жаңағындай өтірік қағаздар жазып, ана өкімет үйіне апарады, ары қарай апарады, депутаттарға апарады, соның арасында жүреді.
Ожерде мамандар жоқ. Мына біздің су шаруашылық министрлігін аштығы күзде. Бір 4-5 гидротехника жүр, қалғаның бәр білмейм қандай маман екен. Ол 4-5 гидротехник бұткыл Қазақстанға не істейді ол? Гидротехник деген ол түгел су маман емес. Ол жаңағы су қоймалардың дені маманы. Су маманды. Ожерде гидролог керек, гидрогеолог керек, тақ-тақ су мамандары керек. А бізде басқасы жоқ, кімді жиып алады, қалай жиып алады, түсінбеймін. Лизат ханым, сіздердің ортақтарыңызда, Анар ханым, ойыңызды аяқтап алсаңыз. Сол бар жағдай солай, олар мына төменгі әлгі, бірен-саран бір он жақты адам жүрген мекемелеріне өздерінің не береді, сендер зерттендер қарандарына, судың бойында жатыңдар деп, олай болмайды ғой. Еще күзде мен айтқан қыстың күні, күзде бәрін тазалап қарауымыз керек су қоймаларға қанша су біз сидыра аламыз. Ана өзендермен қанша суды біз өткіз аламыз. И қыстың күні қар көп жауса, онда орыс айтқанда снегозадержание дейді. Қарды тұстату деген сондай бір не бар. Соны істесе бүгін мынандай болмас еді. Мына элементарно айтсақ, мына Қытай мемлекетінде көрші ғой біздің. Олардың енді мамандарының бәрі су шаруашылық министрлігінің ішінде отыр, және жаңа су шаруашылық министрлігінің ішінде 30 ғылыми зерттеу институты бар. Бір суға ғана 30. Лизат ханым, енді біздің елімізде қанша зерттеу осына орталығы бар? Біреуі Таразда, өлімсілек қаған бірдеме, мен олардан іштеме естіп көргім жоқ, бір кәдімгідей зерттеп, бір ғылыми бірдемені берді дегенді. Олар әйтеуір тендермен бірдеме жаңағындай ойнап, ұтып алып, не болса өкімет береді бір жұмысты. Сен бір инструкция жазып бер, бірдеме жазып бер, сонымен отырған адамдар. Ол жердің ғылымдарын мен ғылым деп те айта алмаймын. Бәлкім бұл жерде мүмкіндікті жасалмайтын шығар, Ләззат ханым. Осы жағдайға мен бір нен айта кетейін деп отырмын. Бір екі жыл бұрын география және су қауіпсіздік институты ғылыми бағдарламаны біз дайындағанбыз. Осы су тасқындарға байланысты. Қандай? Бірақ өзіңіздер білесіздер, сіз айтқандай конкурс нәтижелеріне байланысты. Бұл бағдарламаны басқа мекеме ұтып алған. Енді менде де сұрақ бар. Ол мекеме су тасқындарға байланысты ғылыми зерттеу жұмыстарды жасалған. Бұндай үлкен кешенді бағдарламалар жасалғаннан кейін ғылыми зерттейтін сондай бағдарламалар жасалғаннан кейін. Оның орыс айтқанда методический рекомендации. Әдістемелік нұсқаулығы, иә? Менде сұрақ туындайды. Біздің институт ол бағдарламаны дайындады, әзірледі, жасады, жазды, бұлай жасау керек, осылай жасау керек. Бірақ дегенмен конкурсқа байланысты ол бағдарламаны, кешенді бағдарламаны басқа мекеме ұтып алғаннан кейін ол ғылыми зерттеулер 23-ші жыл бітті. Солардың нәтижелері қайда? Бұл нәтижелер ғылыми зерттеулердің нәтижелерін жасадыңдар, жасадыңдар. Нәтиже жасалған, ақша бөлінгеннен кейін нәтиже болу керек. Нәтижелерін біз іске асыру керек едік. Оны мекемемізден сұраудың қажеті жоқ, ұтылған мекемеден сұрау керек. Ал сіздердің кешенді бағдарламаларыңыз қандай еді? Анар ханым дұрыс айтады. Ғылыми зерттеулерді жүргізгеннен кейін кешенді түрде жүргізу керек. Тек қана гидротехниктер емес. Гидрологтар, гидротехниктер, су ресурстар мамандығы, гидрогеологтар. Ал енді мамандар жоқ, мекемелер ондай нәрселерді ұтып алатын болса, жасайтын болса, олар енді нәтижелерін көрсетсін, методикалық нұсқауларын көрсетсін. Қандай рекомендация жасалған, не жасау керек, қалай жасау керек. Бәлкім осы тендерлерді ұтып алған мекемелерді тексеру керек шығар, Анар ханым? Мүмкін сондай шығар. Тексергенде кім оларды тендер жасады, кім оларға қаржыны берді? Сол адамдар тексеріп қабылдап алып, потом елге бермей ма? Міне, біздің ғылыми зерттеу болды. Мынандай нәтижені беріп атыр. Осыны қолданыңдар деп.
Ондай жоқ қой бізде. Қазір бізде мамандар тұр шығармай бір білмейм не шығаратын. Гидравлика, моделирование деген сабақтар бар. Осы сушыларда. Оны білмейді ешкім. Ол сабақ беретін мұғалімдер де жоқ. Бәрі болып қалды уже. Өкімет қаржыны бергенде беріп жатыр. Бірақ оның бәрі қайда кетіп жатыр? Мына ағын соғысып кімнің қалталарына құйылып жатыр, оны мен білмеймін. Тендерді бүгін ұтып 7 миллиард ақша игерілген. Қайда сол ақша? 7 миллиард ақша. Соны айтып отыр ғой, соның бәрі қайда кетті? Осыны пайдаланып 11 миллиард ақша сұрап отыр. Қайда жұмсалады ол ақша? Значит, қалталар көбейіп жатыр, тағы да жан жақтан келіп жатыр. Тағы да айта кететінім, Шамал тұратын заманхан. Мына жолдар дейміз. Жолдарды тендермен содержание дорогты береді. Ештемес жоқ, әкімдердің бауыры, танысы, олар қыстай дегенді біздер. Мен айтайық, биыл Ақтөбе облысында, мен өзім Қартазаттам округінде ауылында, 15-ші ақпаннан кейін бір боран болған жоқ, бір қар болған жоқ. Ол өтірік әңгіме, биыл қардың көлемі көп болды деген жалған ақпарат. Мен өзім Қартазаттам, бұл айтқанда ауылдың жолын үш ақ рет бітеді. Ол бұл айтқанда былтырғы жылдармен салыстырғанда ондай көп көлем қар түсімі болған жоқ бізде. Бұндай жағдай қалып баратын. Мына жолдың кольцалар дейміз, су ағарлары ештемесі жасалған жоқ, дайындалған жоқ. Біздің Алға ауданында осылай бұл мына учаскенің жолында подрядчик ондай жұмыстарды айналыспайды. Ауыл әкімдерін екі адам, үш адам штатымен не бітіреді ауыл әкімдерін? Бәрін бүкіл жұмыс сол ауыл әкімдеріне жүктеген крайний солар болады. Олардың қарамағында адам да жоқ. Бәрін қысқарып тұрады. Жазда қасқалар өздері өрт сөндіреді, қыста қар тазартады, күрекпен біреу тұрып қалса, бірдеме болып қалса әкімге сілтейді, әкімнің сөзі де жүрмейді. Бұл айтқанда сол елдегі ірі шаруашылықтармен бірігіп жұмыс жасалмайды. Міне әр округта өзінің бір бас көтер үлкен қожалықтары бар, техникалары бар, солармен жұмыс жасап, сол жұмыстарды сол елдегі азаматтарға берсе, даладағы. Біздерде, мысалы, Ақтөбе облысын қартазатуына Қызылорда, оңтүстік облыстар өтіп келеді, дым техникасы жоқ. Сосын жүріп-жүріп, ақыр аяғында қыстың ортасына тастап қашады. Себебі ол жақта ондай жұмыс көрмеген, ондай мындай қыс аяз боранды көрмеген. Мына госзакупка деген заңды күрделі өзгерту керек. Бұл жерде госзакупка де алаяқтардың несі ячейкасы болып кетті. Алаяқтар соны қолданып ештеме жоқ компаниялар ұтып сондай тендерлерді алып қазіргі таңда біз осындай жағдайға жетіп отырмыз. Құрылыста да мына айтып отырмын ғой, мен жоғарыда айтып кеттім ғой. Көсем су қоймасын, шолақ қою су қоймасын күрделі жұмыс жасады. Шолақ су қоймасы күрделі жұмыс жасалмаған аман қалды. Керісінше Көсем су қоймасы Алға ауданы Есіл Батыр округінде бізде. Керісінше 230 миллионға жұмыс жасалған су қойма жарылып су ағып кетті. Соның мұзы суы ауылдың ішіне кіріп тұрғындарға бола айтқанда қиыншылық туындырды. Ең өкініштісі бұл жерде қомақты қаржы бөлініп жатқанымен халық әлде зардап шегіп жатыр. Бұл жағдайдың енді алдын алу мүмкін бе? Басты сұрақ, қысқа нұсқа жауап берсеңіздер, өйткені бізге берілген уақыт аяқталды, бір минутымыз ғана қалды. Қарғын судан келетін қауіптің алдын алу өзі мүмкін бе, Анар ханым? Мүмкін. Жөндеп жұмыс істеп, программаларды жасап, жаңағы ғылыми зерттеулердің нәтижелерін шығарып, содан кейін барлық салған дүниені, су қоймаларды салғанда, ремонт жасағанда сол уақытта бәрін жөндеп мамандар жасаса мүмкін. Істеме де жоқ. Ләззат ханым. Мүмкін. Иә. Нәтиже, әрбір нәрсені мамандар жасау керек. Шынымен. Әрбір ненің ғылыми зерттеу жүргізілгеннен кейін мамандар жүргізу керек. Сонан кейін оны кәдімгідей мырза айтып отыр ғой,
ана жұмыс істемеген, мына подрядчик істемеген, мына подрядчик жасамаған, оны да қадағалау керек. Су қойманы суды босатып дайындап қою керек көктемге қарай. Оны да подрядчиктен дұрыс айтасыз, кім ап жасамайтын шығар енді оны. Подрядчиктер жасау керек. Оның бәрін қадағалауға, қарау, тексеру керек. Сондай нәрсе. Бұл жағдайда ғана сол қарғын судан келетін қалыптың алдын алуға болады дейсіз. Марлен мырза, қысқаңыз. Менімше бұл жерде ең бастысы мына әкім болып, басшы қалдырып, өмір көрген тәжірибесі бар, білімі бар, сондай өмірлік сауаты бар азаматтарды қоймаса, қазіргі таңда мына жастар дейміз, жастарға да әрине қолдау керек, жол көрсету керек, жол беру керек, бірақ та ондай жауапкершілік саяси жұмыстарға сол алды жұмысты алып кететіндей сондай тәжірибесі бар басшыларды қоймаса, дұрыс әкім елді басқармаса, мінезі бар, несі бар, елмен ауыз бірісіппен бірге жұмыс істейтін азаматтар тұрмаса, міне бізде алға ауданында әкіміз нашар болған кесірінен қазіргі таңда осындай бізде шаруалар ауыз басымыз бірікпей шаруамыз жүрмей отыр. Сонда елді дұрыс адамға басқартып, дұрыс азаматтық облыс әкімдері, ауыл әкімдерінің бәріне бір қарап, дұрыс фильтрация жасап, қайтадан қарап, егер жұмысын жақсы жасап алып кеткен азаматтарды қалдырып, осындай кезде елін суға батырып, жағдайын бітіре алмай, өзі не істерін білмей сасып қалған азаматтарды уже просто так босатпай, жауапкершілікке тартып, басқасына не болу керек? Сабақ болу дейсіз. Сол кезде ғана біздер дұрысталып, ел болып, өмір сүріп кете аламыз. Түсінікті. Иә, бір сөзбен айтқанда, ең бастысы халыққа жаны ашитын адам болуы тиіс. Және бөлінген қаржының қаншалықты тиімді жұмсалып жатқанын үкімет міндетті түрде бақылауында ұстаса, бәлкім келесі жылы мұндай су тасқындары қайталанбайтын шығар. Студиямызға Skype байланыс арқылы қосылып, толымды ақпарат бергендеріңізге көп-көп рахмет. Амандықта жүздесейік. Қымбатты көрермендер, бізге берілген уақыт осымен аяқталды. Назарларыңызға көп рахмет. Ең бастысы, еліміз тыныш, халқымыз аман болсын. Сол жағалауда қабылданған кез келген құжат халық игілігіне жұмыс істесін. Амандықта жүздесейік.